құрметті көрермен әуелді айтқан бейне материалды назарларыңызға ұсынамыз қымбатшылық қамытын қайта кедік қалматыда азық түлік бағасы өсті ал жанары жағармай мен дизель отынның құны керісінше кемеген. Осы жылдың қаңтарынан бастап бағасы аспандап кеткен тауарлар қатарында көкөніс өнімдері басым. Мәселен, бұрыш 36, 40 қабат 29, картоп 9, пияз 7, сәбіз 4 пайызға қымбаттаған. Сонда яқы қара құмық 10, күріш 2 және бірінші сортты бидайынының құны 3 пайызға артқан. Осы ретте дайын тамақтардың бағасы да та 8 пайызға өсіп отыр. Айта кетейік, бұл өткен жылдың жел жыл басында азық түлік бағалары қымбаттады өткен айда ет және ет өнімдерінің бағасы 0.9, май және тоң майлары бір бүтін сүт өнімдері нөл балық пен теңіз өнімдерінің бағасы 0.8 пайызға өсті сонымен қатар тәтті тағамдардың құны 1.6 пайызға көтерілді жанар жағармай материалдарының бағасы шаһарымызда керісінше төрт дизель отыны болса екі пайызға төмендеген ал құқық саласындағы қызметтер он және көлік сақтандыру алты пайызға артқан айта кетейік жөн жоқсыз өнім бағасын көтерген кәсіпкерлер төрт жүз мыңнан бастап 3 миллион теңгеге жуық айыппұл қалайтын болады Қалққа халыққа көрсетілетін ақылы қызметтер саласындағы бағалардың серпініне елеулі әсерін негізінен тұрғын үй коммуналдық қызметтер тарифтерінің бір бүтін тоғыз пайызға өскені тигізді бұған электр энергиясының жеті бүтін бес пайызға қымбаттағаны себепші айта кетейік былтырдың қараша мен қаңтар айының арасында қаламыздың кеден одағына мүше елдермен өзара саудасы 5 миллиард ақш долларын құраған оның ішінде 791 миллион ақш доллары экспорт болса қалған 4 миллиардтан астам қаражат импорт үлесінде тілге тие кетерлігі ресейден алматыға тасымалданатын тауарлардың жалпы көлеміндегі үлес салмағы жүз пайыздың тоқсан бес пайызын құраған қалған төрт пайыз тауар беларусь елінен әкелініпті әйкерім ердәулетқызы рашид шүкірәлиев алматы телеарнасы